Жалғастырамыз. Самұрық-Қазына акционерлік қоғамы трансформация бағдарламасының аралық қорытындыларын жариялады. Трансформация ұзақ мерзімді жоба. Оның аясында компаниялардың қызметін жақсартып, жаңа деңгейге шығаруға мүмкіндік мол. Самұрық-Қазына трансформациясы 3 жыл бұрын басталып, қор құрамындағы 6 ірі компанияны қамтыды. Әлемдік трендке айналған өзгерістерді Қазпошта да қолдады. Жүйелі жұмыстың нәтижесінде қызмет көрсету сапасы жақсарып, компанияның түсімі артты. Мы поставили сортировочную машину, которая пропускает 6500 посылок в час. Біз іріктейтін машиналдық. Ол сағатына 6500 сәлемдемені жіберіп отырады. Бүгінде Қазпошта бөлімшелер арқылы 1000-нан астам несие рәсімделді. Поштаның көлемі де қарқынды түрде артып келеді. Қазақстан бойынша күніне 30000-нан астам сәлемдеме жеткізіледі. Теміржол тасымалының тамырына да қан жүгірді Қытай Еуропа, Қытай стратегиялық бағытындағы транзит жандана түсті. 2 жыл бұрын осы бағытта 47 мың контейнер жөнелтілсе, биыл 2 мыңға дейін жетеді деп жоспарланған. Нам очень серьезно помогает трансформация бизнеса, наше отношение к клиенту. Бизнесы трансформациялау компания жұмысына оң әсер етті. Қытайдан жүк тасымалдау көрсеткіштері 2011 жылмен салыстырғанда 200 есе көп. Соңғы жылдары транзиттен түскен кіріс көлемі компанияның жүк бағытындағы қызметінен түсетін кірістер құрылымында 30%-ға жетті. Самұрық-Қазына трансформация бойынша 130 жобаны қолға алды. Ең ауқымды жобалар 2020 жылы аяқталуы тиіс. Ал трансформациядан түскен жалпы пайданы 1 триллион теңгеден асыру көзделіп отыр. Әсел Тумашқызы, Өмірбек Ізімов, Хабар 24, Астана.